Біріншіден осы сәуір айында біз бастап көрдік, ол яғни пилотты жоба етін. Бұл біріншіден әлем арасында біз бірінші болып бастап жатырмыз. Себебі көптеген елде жоқ, тек қана осы Эстония мен тағы бір елде бар, бірақ олар кішкен басқаша. Осындай форматта толық электронды тек Қазақстанда. Яғни үш қана сенім қаттан бастадық, ол сотта мемлекеттік органдарға жаңағыдай сіздің атыңыздан қызмет көрсету. Ал қазір осы дүйсенбіден бастап бүткіл сенім қаттарын бәрін жүзеге асырып жатырмыз. Себебі осы сәуірден бастап қарадық, ешқандай проблема шыққан жоқ, ешқандай шағымдар болған жоқ. Толықтай жұмыс жасап жатыр, өте ыңғайлы. Сіз жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, ол тез арада шешу керек нәрселер. Соны жүгіріп нотариус іздемей, тез арада ол, мысалы сіз жұмыста отырасыз, құжаттарыңыз үйде, оны құжаттарды іздеу керек, қайда жатыр ол, есте қалмайды обычно. Сол себептен тез ғана онлайн видео звондық. Бәріміз қазір заманауи цифрлық заман ғой, үйреніп қалдық. Видео звондықта мысалы WhatsApp арқылы достармен сөйлесеміз, туыстармен сөйлесеміз. Сол сияқты ғой. Егов мобайлға кірес, бірақ батырманы басас, сол жерде видео звондық басталады. Одан соң ар жақтағы нотариус кісі өзі түсіндіреді, не керек, бәрін біліп сұрап алады сізден, соның бәрін толықтай толтырып, содан соң сізге көрсетеді. Сіз бір оқып аласыз, егер иә осылай бәрі дұрыс десеңіз, төлем ақысын төлейсіз, жаңағыдай сенім хатты аласыз. Ол сенім хат ешқаяқтан мөр басылған, иә распечатка да керек емес. Ол жер телефонда цифрланған менде құжаттар болады. Иә, цифрлық құжаттардың қасында болады. Егов.kz сайтында е латын әріпімен тергенде е нотари деп. Е нотари. Е нотари деп жазсаңыз болғаны, құрметті көрермен, барлық сауалдарыңызды видео байланыс арқылы, бейне байланыс арқылы қоя отырып, кез келген құжатыңызды шығарып алуға болады. Керемет. Енді қазір кезде қанша, біз айтып отырсыз ғой, негізгі үш сенім хат бойынша іске кірісті бұл жоба. Енді алдағы уақытта қандай барлық түрлеріме дедіңіз? Барлық түрлер. Қанша өтінім болды бұған дейін? Қанша адам пайдаланды? 1300-дей сенім хат. Ол тек қана сол үш сенім хаттың өзінде 1300 сенім хат берілді. Көбінесе осы Астана мен Алматы тұрғындары. Бірақ күннен күнге жетіліп жатырмыз. Содан соң осы жұма күні біз тағы консультация деген нәрсені қостық. Ол дегеніміз, яғни нотариусқа бармай тұрып, егер бір андай былай айтқанша енді серьезный бір сделкалар болып жатса, сіз мысалы иә бармай тұрып бір звондайсыз, нотариуспен бір сөйлесіп консультация аласыз. Ол яғни ол үшін азаматтар сол сияқты консультация алу үшін барып отырып, қандай құжат керек бәрін жазып, соған кәдімгідей дайындалатын. Сол алдын ала бармай, тағы да осылай звондап, консультация алып, енді барған кезде дайын болып баруға да болады. Соны тестке астық.